Президент тапсырмасына сәйкес, қазіргі таңда еліміздің әр өңірінде барлық деңгейдегі әкімдердің халықпен есеп беру кездесулері өтуде. Семей қаласы әкімі есебінің аясында қала әкімінің орынбасары Дмитрий Галиков цементшілер кентінің тұрғындарымен кездесіп, көкейлерінде жүрген сұрақтарына жауап берді. Толығырақ келесі сюжетте. Қала әкімінің орынбасары шаһар басшысының есебінде көрсетілген былтырғы жылы атқарылған жұмыстар туралы айтты. Соның ішінде жарықтандыру, қоғамдық көлік, жолдарды жөндеу мәселелеріне тоқталды. Сондай-ақ тұрғындар тарапынан жасалған ұсыныстар мен өтініштерін қараусыз қалмайтынын жеткізді. Алдағы уақытта шалғай жатқан аудандарда жарық мәселесі, балалар ойнайтын алаңдар мен ауланы абаттандыруға мемлекет қаржысынан 890,5 миллион теңге бөлінбек. В прошлом году поступило более 5000 обращений. Из них наиболее часто поднимаемые вопросы это касается жер қатынастарында 15,7% 892 өтініш, қала құрылысының сәулетіне байланысты 77% 437 өтініш, әлеуметтік төлемдер 5,8%, ал көлік жұмысы 2,3%. Әрбір өтініш егжей-тегжейлі қарастырылады. Есеп беру кезінде барлығы 152 кездесу өткізілді. Оның ішінде 124-ті қала тұрғындарымен және 28-і ауылдық округтермен кездесу өтті. Кездесу барысында Семеншілер кентінің тұрғындары экология, қоғамдық көлік пен жылу, тұрмыстық қатты қалдықтарды шығару мен жолдарды жөндеу сынды әлеуметтік мәселелерді қозғады. Начали асфальтировать улицу Рысқұлова, но не довели. Рысқұлов көшесін асфальттай бастады, бірақ жартысына келгенде аяқталмай қалды. Цементный көшесі де осылай тек ортасын ғана асфальттаған. Глинки көшесін асфальтталған жерден бастады да физкультурная көшесіне дейін жеткізді. Мына жерден ұққанымыз әкім немесе әкімнің орынбасарлары тексеруге келгенде асфальтталған жолдарды қарап, қалған көшелерді қарамай кетеді. Улица Карменова от Глинки до физкультурной, цементная физкультурная до Глинки, Рысқұлова. Карменов көшесі Глинкидан физкультурная көшесіне дейін, цементный физкультурный көшесінен Глинки көшесіне дейін, Рысқұлов Глинкидан Синицина көшесіне дейін, Строительный Глинки көшесінен физкультурная көшесіне дейін және Рысқұлов Спартак көшесінен теміржол өткеліне дейін жөнделетін болады. Сондай-ақ Тұрлыханов көшесі сол жағалаудан аспалы көпірге дейін. Биыл біз Цементшілер кентінде 7 көшені 348 миллион теңгеге орташа жөндеу жұмыстарын жоспарлап отырмыз. Бұл міне сіздің сұрағыңызға жауабым. Бұл орташа жөндеу жұмыстары жүргізілетін көшелер. Шығыс кентінен Серпасиловқа жұмыста келуге өте қиын. Автобустар, яғни біз 20 мен 56-ға келіп отырып, бері қарай жаяу келуге тура келеді. Бұрын 52 деген автобус жүретін, қазір ол автобустар жүрмейді. Шығыс кентінен Семеншілер кентіне Біз осы жолы Восход шығыс кенттеріне қатынайтын 17-ші маршрутты қостық. Бұл сол кенттің тұрғындарының өтініші бойынша. Сол себепті 52-ші маршрут өз бағытын өзгертті. Тағы да айта кетейін, бұл сол кенттегі тұрғындардың өтініші бойынша өзгертілді. Жиын барысында тұрғындар тарапынан өзге де мәселелер қозғалды. Дмитрий Гариков көтерілген сұрақтардың барлығына осы жылдың ішінде тиісті орындардың жауап беретінін айтты. Аслан Ертісбаев, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.